Ассаламу алейкум, арқа жұрты эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қызмет бабын асыра пайдаланған үшін Теміртау қаласының бұрынғы соты Наталья Маркашоваға қатысты сот үкімі шықты. Қарағанды бірінші қазанда басталатын жылу беру маусымына 97% дайын. Футболдан Қазақстан ұлттық құрама командасы 2016 жылы өтетін Еуропа біріншілігіндегі іріктеу ойындарын бастады. Қызмет бабын асыра пайдаланған үшін Теміртау қаласының бұрынғы соты Наталья Маркашова 9 миллион теңге айыппұл төлейтін болды. Оған себеп азаматшаның қылмыстық топ құрамына кіріп, жалған сот үкімін шығаруы болды. Теміртау қаласының соты қызметін атқарып келген Наталья Маркашова арыз беруші Марина Маринканың екі пәтерді заңсыз иемденуіне жол берген. Ешқандай сот отырысынсыз сырттай шешім шығарған Наталья Маркашованың бұл ісін жан-жақты тексерген Октябрь аудандық соты өз үкімін шығарды. Будем окончательно Маркашова Наталья Борисовна назначить наказанным в виде штраф в размере 5000 месячных расчетных показателей в сумме 9 260 000 тенге. Решением права занимать должность на казах служб сроком на 3 года. Жалған құжаттармен пәтер заңдастырмақ болғандардың бұл қылығы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес заңнамасына да қайшы келіп отыр. Алайда айыпталушы тарап сот үкімімен келіспей отыр. Біз бұл сот шешімімен келіспейміз, сотта қайта қаралуын талап етеміз. Ешқандай да келісу деген жоқ, шағымданатын боламыз. Сот үкімі шығып, айыпталушы Наталья Маркашова 9 миллион теңге айыппұл төлеп, 3 жыл мемлекеттік қызметке орналасу құқығынан шектетілді. Айыпталушы тараптың істі қайта қарау шағымын құзырлы органдар шешпек. Мақсат Бисенаев, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Қарағанды бірінші қазанда басталатын жылу беру маусымына 97% дайын. Бұл туралы Теплотранзит Қарағанды компаниясы мәлімдейді. Биыл қала бойынша 800 жылу есептегіш құралдардың 567-сі орнатылып, 25 шақырым жылу желісі жаңартылған. Жылумен қамтамасыз ету мекемесінің мамандары барлық жұмыстар 42 айының соңына дейін толықтай аяқталады дейді. Ескі жылу жүйелерін ауыстыру үшін биыл бюджеттен 1 миллиардтан астам қаржы бөлінген көрінеді. Оның тең жартысы жылу есептегіш құралдарын орнатуға жұмсалыпты. Теплотранзит мамандары қаламыздағы Октябрь ауданы жылу маусымына дайын екендігін айтады. Бүгінде мекеме өкілдері көпқабатты тұрғын үйлерге берілетін дайындық құжаттарын әзірлеуде. Жылумен қамтамасыз етуді бақылау және тексеру жұмыстарымен бұрын коммуналдық мемлекеттік энергия бақылау мекемесі айналысса, қазіргі таңда ол енді әкімшіліктің міндеті болады. Сондықтан барлық дайындық құжаттары энергетика басқармасынан беріледі. Қысқыға сақадай сай тұрған Теплотранзит мекемесі жылу тораптарының құбырларын толтыру шаралары 42-тің 25-нен басталады дейді. Осындай ақ қаладағы құбырларға гидравликалық тексеру жүргізілмек, яғни магистральды желілерге атмосфералық қысыммен тексеру өтеді. Әрине құбырларды тексеру кезінде кейбір ақаулар болып жатады, бірақ біз оны міндетті түрде жоямыз. Қазіргі кезде жылу желілерінің 40% тексеріліп, су толтырылған. Биыл жылдағы дәстүр бойынша жылу беру маусымы 1 қазаннан басталады. 1 кезекте жылу әлеуметтік нысандар, балабақшалар мен мектептер, медициналық мекемелерге беріледі. Ал тұрғын үйлерге жылу 15 қазаннан бастап жіберілетін көрінеді. Мейрамгүл Салқынбаева, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласының мәслихат депутаттары Қарағанды су мекемесінің қысқы жылу маусымына дайындығымен танысты. Бұл мәселе алдағы сессияда қарастырылмақ. Аталмыш шара барысына халық қалаулыларымен бірге біздің түсірілім тобы да қатысып қайтты. Мәслихат депутаттары шаһарымызға су беретін мекеменің жұмыстарын арнайы барып көрді. Қарағанды су ағымдағы жылы қаламыздағы апатты желілердің 50 шақырымынан астамын, кәріз құбырларының 4 шақырымын ауыстырған. Ал келесі жылы жалпы 23 шақырымдық апаттық желіні айырбастау жоспарлануда. Әрине жұмыс жүріп жатқанмен өзекті мәселелер де жоқ емес. Бізге жылына ескі 100 шақырымдық желіні ауыстыру қажет болса да ондай мүмкіндік жоқ. Сондықтан шамамыз келгенше ғана желіні жаңартып жатырмыз. Қалай дегенмен кәріз құбырларында қоқыстар азаймай отыр. Сонымен қатар 2013 жылы инновациялық бағдарламалар бойынша су құбырларын орнатуда бұрғылауға 30 миллион теңге бөлінген. Өткен жылдың соңғы 90-ында 907 метрлік желілер жаңа технологиямен жасалды. Жергілікті жердің суық ауа ескеріліп, құбырлар тиісті жабындармен қапталды. Бұл жаңа жоба ерекше атап айтуға болады. Бұл технологияны бізден басқа әлі ешкім қолданып жатқан жоқ. Ауыз суды үнемдеу әлем бойынша түйінді түйткіл болып тұр, және Қарағандыда да ауыз су мен бақша сулары таза суды тазалық жұмыстарына да пайдаланады, ал халыққа ішуге жетпей жатады. Сондықтан алдағы уақытта бақша және басқа қажеттіліктерге техникалық су пайдаланылмақ. Сондай ақ жол үстіндегі суағарлардың беті жабылып қалады. Тұрғындар оның үстіне қоқысты үйіп тастайды, ал көктемде жаңбыр жауғанда айналаны су алып кетеді екен. Сіздер абаттандыру жұмыстарын жүргізгенде жол бір жақта, суағар бір жақта қалады да су дұрыс ақпайды. Апатты жағдайда жөндеген соң тиісті заңдылықтар ескерілмей жатады.
Депутаттар келесі сапарында Доскей көшесіндегі 220 метрлік инновациялық технологиямен жасалып жатқан жұмыстармен танысты. Онда апаттық жағдайда құбырды жөндеу өте қолайлы болмақ. Халық қалаулары барлық жағдайды анықтаған соң комиссия отырысы мен сессияда тиісті мәселелерді қарауға келісті. Жаңабек Наров, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Халықаралық ғарыш станциясының 40-шы экспедициясы жерге оралуға дайын. Бортында 3 ғарышкер бар. Ресейдің Союз ТМА 12М ғарыш кемесі 11-42 күні Жезқазған қаласының маңына жоспарланған аумаққа қона. Ғарышкерлердің қазіргі жағдайы қалыпты дейді мамандар. Союз аппаратының қонуын Ми-8 тік ұшақтары мен ұшақтар, эвакуациялық машиналар және Ресей авиациясының бірқатар қосалқы техникалар қамтамасыз етеді. Союз ТМА 12М ғарыш кемесі 11:42 күні сағат 8:30-да Жезқазғанның оңтүстік шығысында 148 шақырым жерге сәтті қонады деп жоспарланып отыр. Халықаралық ғарыш станциясында қазір 3 адам бар. Олар америкалық Свонсон Стивен және қос ресейлік Олег Артемов және Александр Скворцов. Кеме жерге халықаралық ғарыш станциясында өткен ұзақ мерзімді экспедицияның экипажын жеткізді. Союз ТМА 12М кемесінің аппараты есептелген ауданда штатты бағдарлама бойынша қонады. Кеме командирі Александр Скворцов экипаж өзін жақсы сезінетін баяндады. Аппарат қонған ауданға іздестіру-құтқару машиналары аттанып, олар аппаратты түсу кезінде бақылап тұруға дайын. Станцияда олар ғылыми тәжірибе жасап, маңызды жұмыстар атқарып келе жатыр. Үш ғарышкер де тәжірибелі. Жиын барысында қонақтар ғарышкерлердің табан тіретін аумақта жүргізіліп жатқан дайындықтарын мәлімдеді. Ресей ғарыш агенттігінің хабарлауынша Союз ТМА 12М кемесі поиск модулінен Мәскеу уақыты бойынша таңғы сағат 5:00-де ажырайды. Кеме қозғалтқыштары сағат 7:30-да іске қосылып, үш ғарышкер мінген аппарат жерге қонуы тиіс. Кеме 11:42 күні Астана уақытымен 8:30-да қонады деп болжануда. Іздеу құтқару жұмыстарымен қамтамасыз етуге 200-ге тарта әскери қызметкер, 14 Ми-8 тікұшағы, 3 Ан-12 және Ан-26 ұшағы, 6 автотехника қатысады. Орталық әскери округтің әуе күштері, іздеу және құтқару бөлімдері Союз ТМА 12М ғарыш кемесі аппаратының қону орнына келіп жетті. Оларды тосып алуға құрам толықтай дайын. Естеріңізге сала кетсек, Союз ТМА 11М ғарыш кемесі 2013 жылдың 7 қарашасында Байқоңыр космодромынан ұшырылып, аман-есен оралған болатын. Дәл осы экипаж олимпиадалауын алғаш рет ғарышқа алып шыққан болатын. Қазақ жұрты экипаж құрамын қаламыздағы Сарыарқа әуежайында гүлшоқтармен қарсы алып, қошемет көрсеткен болатын. Жиынға қатысқан облыс әкімінің орынбасары Ғалым Әшімов қонақтарға әлі де болса сол салтымыздан танбаймыз дегенді алға басты. Қарағанды облысы халықаралық экипажды тосып алуға шын ықыласпен қарайды. Көп жылдан бері облысымыз бұл салада еңбек етіп келеді. Біз қуаныштымыз бұл шараға. Бірлесе жұмыс жасап, қолдау білдіруге дайынбыз. Жиын соңында қонақтар космонавт қонақ үйінің ауласында көшет отырғызып, әріптестерінің аман-есен оралуын тіледі. Кеме бортында халықаралық ғарыш станциясының 40-шы экспедициясын жерге қондыруға санаулы сағаттар ғана қалды. Мақсат Бисенаев, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қаламыздағы нөмірі 23-ші мектепте су жаңа спорт алаңы пайда болды. Балаларға базарлықты Қазбек би атындағы аудан әкімшілігі сыйға тартып отыр. Түрлі түске боялған спорттық жабдықтар бүлдіршіндердің салауатты өмір салтын ұстауға еш кедергі келтірмейтін болды. Спорт денсаулық кепілі балалардың спортпен еркін айналысуына бос уақытын тиімді өткізуге мақсатталған алаңның ашылу салтанатына Қазбек би атындағы аудан әкімі Рүстем Қабжановтың өзі қатысып бүлдіршіндерді құттықтады. Кішкентай болса да бала қуанышы үшін жасалынып жатқан іс-шараның салтанатты ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл тек біздің ғана емес Евразиялық банктің арқасы. Елбасы жолдаған жолдаудың әр жобасын іске асыру біздің мақсатымыз. Дендерің сау болсын, спортпен шұғылданыңыздар. Бұл Евразиялық банктің демеушілігімен Қазбек би атындағы әкімшіліктің нөмірі 23-ші мектепке сыйлаған спорт алаңы алғашқы күннен бастап оқушылар доп теуіп, әткеншекке мініп мәз-мейрам болды. Жалпы орта мектепте бүгінде 1000-нан аса оқушы білім алса, оның көбі спортпен шұғылданады екен. Баскетбол, волейбол, тіпті таеквондодан облыстық жарыстардың жүлдегерлері, оларда бұрын-соңды болмаған жасыл алаңның берері көп екенін жеткізді. Бізге осы спорттық алаңдар, спорт залдар мектепке арнайы салу керек деп ойлаймын. Өйткені біз спортпен көп шұғылдануымыз керекпіз. Біз өте қуаныштымыз және осы Евразия банкіне алғысымызды айтамыз. Денсаулықты сақтау және осы салауатты өмір салтын сақтау өте маңызды. Евразиялық банк ұжымы игілікті үш шараны Қарағандының 80 жылдық мерейтойына да арнаған жеткізді. Заман талабына сай жасақталған кешенде енді балалардың тек күлкісі ғана естілет деп сенейік. Салтанатты үш шара соңы концерттік бағдарламамен аяқталды. Гүлнәзия Мирханқызы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Футболдан Қазақстан ұлттық құрама командасы 2016 жылы өтетін Еуропа біріншілігіндегі іріктеу ойындарын бастады. Астана Арена стадионында Латвия құрамасын қабылдаған Юрий Красножанның ұжымы 0-0 есебімен тең тарқасты. Жолдастық кездесуде Қырғызстан командасын 7-1 есебімен жерге қаратқан жерлестеріміз Латвияға қарсы ойында да тек 3 ұпайға қол жеткізу үшін шыққанын көрсетті. Юрий Красножан бастаған Қазақстан ұлттық құрама командасы тайлы тұяғымен шабуылға кірісті. Бірінші тайым басталысымен алматылық қайраттың жартылай қорғаушылары Самат Смақов пен Бауыржан Исламқандар команда ойынын күшейтіп, әріптестерін алға сүйреді. Тең есепті заңды деп санаймын. Біз бірінші таймды өте жақсы ойнадық, көп күш жұмсадық, гол соғатын мүмкіндіктерді іске асыра алмадық. Әрі қарай күш қуатымыз азайып, ойын өрнегіміз нашарлады. Екінші таймда жақсы ойнай алмадық. Қарсыластың алаңына кіргенімізбен ештеңе шықпады. Екінші таймда жерлестеріміз басымдылыққа ие болғанымен латвиялықтардың қарымта шабуылдары қақпашы Сидельниковтың мазасын қашырғаны сөзсіз. Бірде қақпа тоғыздығы, кейде қақпашының шеберлігі Қазақстан ұлттық құрама командасын голдан сақтап қалды. Немножко удивили они в плане Қазақстан командасының ойыны таңғалдырды. Қос қапталдан шабуылға кірісетін жартылай қорғаушылар мықты екен. Олар бүкіл команданы алға сүйреп, біздің қақпаның алдында бірнеше қауіпті сәттер туғызды. Айып топтарын орындауда да олардың шеберлігінің басым екендігі айқын көрінді. Бір сөзбен айтқанда, бұл кездесу менің көңілімнен шықты. Бұл кездесуде ұлттық құрама тек 2 ойыншысын ауыстырып үлгерді. Команда капитаны Танат Нөсербаевтың орнына Астана футбол клубында бірге ойнайтын жас шабуылшы Бауыржан Жолшиев шығып, ойын көркін қыздырды. Сонымен қатар, екінші таймның 70-ші минутына дейін команданы алға сүйреген Бауыржан Исламқанды шабуылдаушы жартылай қорғаушы Азат Нұрғалиев алмастырды. Тағы да ұлттық құраманың көшбасшылары Ұлан Қонысбаев пен Аслан Дарабаевтар бұл ойынды қосалқы алаңда тамашалауға мәжбүр болды. Ойын барысында оң қапталға Сергей Хижниченконы шығардық. Ол мүмкіндік болса ортада да жақсы ойнайды. Қапталдарда өнер көрсететін ойыншылар арасында бәсекелестік жоғары. Хижниченко, Лунин, Қонысбаевтар бар. Ал Қонысбаевтың ойыны бізге керек емес деп айта алмаймын. Ол келесі кездесулерде де өз өнерін көрсететін болады. Қазақстан құрамасымен бір топта өнер көрсететін үздік командалардың барлығы жеңіс тапты. Түркиялықтар Исландиямен ойында 0-3 есебімен оңбай ұтылса, әлем біріншілігінің қола жүлдегерлері голландықтар чехиялықтардан айласын асыра алмады. Енді жерлестеріміз 10-шы қазан күні Голландияға қонаққа барса, 13-шы қазанда Астана Арена стадионында чехиялықтарды қабылдайтын болады. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, 1-ші қараған телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.